жергілікті билік органдары халыққа қолжетімді болуы тиіс, бірақ іс жүзінде олай емес. Сондықтан тұрғындардың жергілікті билік органдары жұмысының тиімділігін бағалау жүйесін пилоттық жоба ретінде енгізу қажет деп санаймын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Жан-жақтан геологтар ағыла бастады, халқы көбейіп, нысандар бой көтеріп, үйлер салынып, өнеркәсіп дамыды. Аудан орталығына айналып, қала статусы берілді. Қазір одан қалғаны қала атауы ғана. Газ да, мұнай да, алтын да өндірілетін Ақтөбедегі Ембі қаласындамыз. Бұл әкім бағдарламасы, мен Ақкөпе Тәңірберген. Жыл жұмыс істедім. Қайда істедіңіз? Осы Дипада 15 жыл істедім. Ауылға барып, жаңағы 20 жыл істедім. Қаңырап тұрған үйлер болған жоқ. Мұны Жалмұхан бетіп дейді ғой, құлайын деп тұр деп, сыпырып алып кетіп, осылай қылып қойған. Мұны құлаған жоқ, 23-24 жыл ма тұрған, мұны құлаған жоқ. Бұрынғы қала қайда, қазіргі қала қайда? Мына Ақтөбе мен Екіорта 3 сағаттық жер. Жастар байқамайды, ана 2 сағатта барам, 1 сағатта барам деп ауып қалып атыр. Ауып қалып, өлім жетім көп. Сондықтан мына жолға, әкімшілік жолға көңіл бөлсе екен деп ойлаймын. О, міне, халықтың көп шоғырланған жерін таптым. Ембі қаласы қалай? Жақсы, керемет. Ақшамыз, пенсиямыз да алмаймыз. Тол істейміз. Қаланың ішінде жүретін бір газель ғой, біз жерде жүретін. Басқа ештеңе жоқ, автобус жоқ. Жол екі бастан бітіп жатыр, көріп отырсыз енді. Бізге Амангелді тұрғынан бізге свет керек. Жарық керек, иә, міне. Мына Деккарай көшесі ғой. Қанша дегенмен бүлдіршіндер кішкене балдар қараңғыда таңертең келеді, кешкісін қайтады. Бізге мына Макарен көшесі бар. Сосын бұл Амангелді көшесінде бізге свет керек негізінде. Иә, көшеге керек, иә. Күтей бүлдіршіндер қорқады қанша дегенмен. Ит болады кәдімгі. Жергілікті тұрғындар міне жоқ, көбісі жүреді жұмыссыз, например, жұмыс көбісінде жоқ. Сырттан келгендердің бәрі жұмыс істейді. Қазір мына жақта карьерлерге барсаң, алтынды бар, медіне бар. Мына жағымыз жаңа жол, не шығақан. Қай жерге барғанда да коммунелер тек местнелер аз. Бұл маңда алтын, мыс, мұнай да өндіріледі, бірақ бір қызығы жұмыссыздық мәселесі бар екен. Маған кезіккен бірнеше тұрғын жұмыс таба алмай жүргендерін айтты. Ембіде жағдай қалай? Ембіде? Жұмыс жоқ қой енді. Күнкөріс үшін таксовать етіп жүріп міне. Неге кеніштерге барып жұмыс істемейсіздер? Құрсын алмайды ғой шахтаға, кіру үшін қазір ақша сұрайды ғой. Бәрі брат сват деген сияқты ғой. Міне мәселе қайда жатыр. Балалар ойнайтын баратын жерлер бар ма? Жастар баратын жерлер бар ма? Бар, бар, бар. Қайда барады? Балатын ойнайтын жерлер, мына жерде стадион бар, соған барады, соған алып барады, ойнатады балдарды. Бар. Басқа жоқ па? Басқа жоқ. Қаланы көркейіп жатқанын байқайсыз ба? Байқаймыз. Қалай көркейді? Әдемі қазір. Бұрынғыдай емес, үй салу көп. Барлық үйлерде туалет, ванна, су жеңілдеді бұрынғыдан. Колонка жоқ қазір. Халық жақсы. Негізгі мәселелерді тіздік. Ол жаға түсінікті. Енді әкімді халық біле ме екен? Әкімді танисыз ба? Танимын. Әлімжан, иә. Әкімді танисыз ба? Танимын, танимын. Кім деген кісі? Кім еді аты? Әлімжан. Әкімдеріңізді танисыздар ма? Мен де қарап кетейінші. Әкім жақсы ба? Әкімді танисыз ба? Әкімді ме? Ой, әкім жақсы ғой, Аллаға шүкір. Танимын, Әлімжан деген әкіміміз бар біздің, Құдайға шүкір. Әкімді танисыз ба? Танимын. Әлімжан ағай ғой. Ол кісінің жұмысы ұнай ма сіздерге? Ұнайды, ұнайды, жақсы жұмысы. Әлімжан Қорғанбай. Бұрын мектеп директоры болды, кейіннен өзімізге әкім болды. Әлімжан аға деген кім, білесіз бе? Әлімжан ағай? Әкім. Әлімжан аға деген кім? Әкім. Қарын күреп отыр. Мынау дейді, жолын жасап жатыр. Қандай жолдар жасады? Жолдарды асфальттап жаздың күндері. Қай жолдарды асфальттанды? Сіздің қалаңыз аралап жүрміз, асфальт көрген жоқпыз әлі.
енді білмедім, былтырғы асфальттаған шығар, кетіп қалған. Қазір качество жоқ қой, қазір любой жерде качество жоқ. Бірақ әкім старать етіп жатыр. Әкімді танисыз ба? Танымаймын. Жас бала ғой, иә. Әлімжан танисыз. Мен пенсиядамын. А, ойбай, Әлімжан екен ғой. Я танимын бақс. Халқы соншалықты жақсы көретін Әлімжан мырзаны іздеп Ембінің әкімдігіне келдік. Жүріңіз, мүмкін сыртта сұхбаттасамыз сізбен. Ембіні көшесінде жүріп, киініп шығасыз ба? Ел айтқан Әлімжан аға деген әкім осы, біздің ұсынысымызды бірден қабыл алды. Әмірхан Өмірсергұлы, сіздің қала тұрғындары білмеймін деген адам жоқ, бәрі таниды. 1997 жылы келдім осы қалаға. Мына Темір жол мектебіне мектеп директоры болып. 10 жыл мектеп директоры болып істедім. 2007 жылға дейін. Содан кейін 2007 жылдан бастап осы Ембі қаласы әкім аппаратында жұмыс істеп келе жатырмын. 2018 жылы аудан әкімінің өкімімен қайтадан осы Ембі қаласына екінші рет тағайындалдым әкім болып. Содан бастап халықпен жұмыс істеп келе жатырмын. 2018-ден бері әкімсіз. Сол уақыттан бері не істедіңіз бұл қалаға? Оны 2018-ден бері қарай істеп жатқан жұмысымызға келетін болсақ, қазір жастар саябағын салып жатырмыз. 10 миллион теңге тұратын. Осы ауылдың жастарының қолдауымен. Қаланың ішінде жол нашар дейді. Енді қаланың ішінде жол нашар, оны мойындауымыз керек. Біз өйткені қалаға 2011 жылы газ кірді. Қазір ауыз су жақсы, кәріз жүйесі бар. Біздің қазір қалада бір ғана проблемамыз жол. Қазір биыл екі көшеге ақша беріп жатыр, осы мына өшіріп жатқан көше, Әміров көшесіне және Жиенғали Тепбергенов көшесіне. Енді тағы да 6 көшеге проект жасап жатырмыз. Жергілікті тұрғындар жұмыс жоқ дейді. Бұл қаншалықты рас әңгіме? Енді жұмыс жоқ деген мен енді толық қоса алмаймын. Өйткені біздерде жұмыссыздық бар, бірақ өте аз. Біздер қазір қаладағы мекемелерге мына КамАЗ айдайтын, трактор айдайтын адам таба алмай жатырмыз. Шын ба? Шын. Құрметті Ембі қаласының тұрғындары, егер жұмыс керек болса, әкімдікке Әлімжан Өмірсерікұлына келсеңіздер, жұмыс бар деп отыр. Бар болғанда жаңағыдай техникаларға жұмыс тауып бере аламыз біз. Облыс әкімі келіп жақсы жаңалықтар айтты дедіңіз. Осы Ембі мен Қандағаш арасындағы аудандық деңгейдегі жол жөнделе ме? Ол енді елбасының осыдан 1-2 жыл бұрын айтқан несі бар. Запыт деген жол салам деді. Оны жаңағы Базойдан салам деп елбасының бір несінде Турцияға, Түркияға барған кезде айтылды. Сол жолды елбасының өзінің тікелей тапсырмасымен соны мына Торғай, Ырғыз, Шалқар, Ембі, Қандығаш қылып салатын болды. Оның проектілері келді, проекттер үшіндер. Олардың жоспары бойынша 2023 жылы тапсырамыз деген. Мына қасымызда тұрған мына пететажын домды көріп тұрсыздар. Соған ақша бөліп жатыр. Мына екі үйге. Сосын бір мектеп салып берейін деп жатыр. 320 орын. Балалар ойнайтын алаңқайлар сұрады сіздің халқыңыз. Былтыр Самұрық қазынаның демеушілігімен стадионда салдық. Енді мына бес қабатты үйдің алдында биыл енді тағы да үшеуін жоспарлап отырмыз. ПМС мөлтек ауданына, Қазақстан мөлтек ауданына, сосын СМП мөлтек ауданына. Ембі білеміз бұрын қандай үлкен қала болғанын, аудан орталығы болғанын. Қазір ондай деңгейге жетпесе де енді гүлдендіремін деп айта аласыз ғой. Оны толық айта аламын. Өйткені Ембінің енді мен 3 жылдан кейінгі болашағын ойлап отырсам, өте бұдан өте күшті болады деп ойлаймын. Өйткені жаңағы жолымыз бар, өтетін жаңағы заптың жолы. Сосын жаңа келіп жатқан жаңағы жан жаққа келіп жатқан жаңа инвесторлар бар. Қазір мына мыс компаниясы келіп жатыр қаламыздың қасына. Солармен енді келешек мына бюджетіміз өсіп келе жатыр қалада. Мына 4-ші деңгейлі бюджетке байланысты. Сондықтан қаланың болашағы өте көп, көшіп келушілер өте көп. Сондықтан қаланың болашағы бар. Халыққа жақын әкім болу үшін не істеу керек? Халыққа жақын әкім болу үшін халықтың жүрегіндегі нәрсені біле білу керек. Сол халықпен жиі араласу керек, ортасында жүру керек. Ембінің халқы 60-70% мені сыйлап қолдайды деп ойлаймын. Өйткені осы жаққа 18-ші жылы әкім болуыма да сол халықтың септігі дейді. Аудан әкіміне қайта-қайта хат жолдап, сол маған әкімдіктен ауысып кеткеннен кейін мен орныма келген әкім қайтадан келіңіз деп қол қалап, сол халықтың несімен сол тілегіммен келдім. Халық білмесе, халықпен араласпаса, халықпен сөйлесе білмесек қазіргі әкімдік жұмыс қиын. Ал бұл жолға кім Әміржан Қорғанбай 3 жыл уақыт керек деді. Сөзіне сенсек, осы аралықта Ембі
адам танымастай өзгермек.